Kazak futbol için tarihi gün. Kazakistan kuraması alğaş ret futboldan Europa чемпионатына шығалады. Ол үшін бүгін Словенияда өтетін шешуші матчта жеңіске жету керек. Магомед Атиев баптайтын жігіттер қазір жарыс алаңында соңғы дайындықты пысықтап жатыр. Ұлттық команданың әлеуеті және алдағы ойынға әзірлігі жайында әріптесім Аслан Қаженов айтып берсін. Біз қазір Словения астанасы Любляна қаласындамыз. Любляна қаласындағы Стоджи Арена және алдағы, яғни Қазақстан мен Словения арасындағы Еуропа чемпионатына іріктеу аясындағы соңғы шешуші матч дәл осы жерде, дәл осы аренада болады. Бұнда 16 мыңға жуық адам сияды. Айта кету керек, Қазақстан мен Словения арасында 5 сағат айырмашылық бар, климатта да өзгеріс бар. Сондықтан қазақстандық ойыншылар Астанада өткен Қазақстан Сан-Марино арасындағы матчтан кейін бірден осы жерден табылды және шешуші кездесудің алдында, яғни бір күн бұрын бас бапкер Магомед Атиев және ұлттық командамыздың ойыншыларының қатысуымен арнайы баспасөз мәслихаты өтті. Қазақстан футболшылары биыл біраз күтпеген нәтиже тіркеп, сенсациялық жеңістерге жетті. Сәйкесінше, бұл жолы да көпшілік соның жалғасқанын қалайды. Бас бапкер Магомед Атиев болса, бұл жауапкершілікті жақсы түсінеді. Баспасөз мәслихатында барынша салмақты сөйледі. Алдағы ойынға нақты жоспар барын және жігіттер оны орындауда аянып қалмасын қадап айтты. Мы стараемся, наша сборная никогда. Ұлттық командамыз тас түйін дайын, әр ойыншы өз тапсырмасын біледі. Қарсылас осал емес. Оны тыңғылықты зерттедік. Алғашқы ойындағы түйгендеріміз бар. Сондықтан барымызды саламыз. Бізге тек жеңіс керек. Ешкім аянып қалмаса анық. Қазақстан құрамасына жеңіс ауадай қажет. Егер қарсыласқа есе жіберсек, тіпті тең түссек те арманымыз көкке шайын деп тұр. Сондықтан жігіттер ауыз біршілік танытып, бір командаға емес, бір отбасына айналуымыз қажет дейді. Бапкер айтқандай, біз ұжым ретінде мықтымыз. Сондықтан ертең қай ойыншы шықса да, ең бастысы бар күшін салып, жанын беріп, соңына дейін ойнап, өзінің ең сәтті ойын өнерін көрсетеді деп сенемін. Өкінішке орай, командада жарақат алғандар бар. Олардың жоқтығы білінетіні анық. Бірақ қалған жігіттерге, әсіресе жас буын өкілдеріне өз-өздерін дәлелдеп, есімдерін тарихта қалдыруға керемет мүмкіндік беріліп тұр. Жалпы командада көңіл күй өте керемет, тамаша. Жігіттер енді жарақат алған футболшылар біршама бар екендігін білеміз. Бұл Бахтиер Зайнутдинов, Асхат Тағыберген, оған Бағдат Қайыр қосылып отыр, Михаил Габышевтің өзінің алдында да жарақат алып қалғанын білесіздер. Сондықтан бірақ ол төрт ойыншы, төртеуі де қазір ұлттық құрамада, жігіттерге қолдау көрсетіп, қалай ойнау керектігін кішкене көмектесіп айтып та жатыр. Ертең енді жаңадан шыққан жас ойыншыларға сенім артамыз. Алдағы матчқа кәрі құрлықтың түкпір-түкпірінен ағылып жатқан қазақ жанкүйерлері көп. Қазақстан мен Словения арасындағы матч елорда уақытымен 01:45-те басталады. Айта кетейік, Словения мен Қазақстан қазір H тобының сәйкесінше 2-ші және 3-ші орындарында. Араларын тек бір ұпай ғана бөліп тұр. Аслан Қаженов, Тоқтар Терлікбаев, хабар 24, Словения, Любляна қаласы.